Бұрынғы әділет министрлері Берік Имашев пен Марат Бекетаев нені жасырды? Мәжіліс депутаты Бақытжан Базарбек үкімет басшысына, ұлттық банк төрағасына және бас прокурорға жолдаған сауалында осы сұрақты қойды. Оның айтуынша, аталған экс-министрлер елге белгілі ірі компаниялардың құрылтайшылары туралы ақпаратты жасыруға тырысқан. 24 ақпан 2015 жылы әділет министрінің нөмірі 106 бұйрығымен құрылтайшылар туралы ақпарат жасырлатын болды. Яғни депозитарийдің клиенттері қағаздарды толтырғанда енді құрылтайшылар туралы ақпаратты конфиденциалды деп көрсеткен. Осылайша қабылданған заңдарға қарамастан жасырынып ресми қол жетімсіз болып қала береді. Ал ол кезде Берік Имашев әділет министрі болған. Кейін 2020 жылғы 30 қыркүйекте министр Марат Бекетаевтың бұйрығымен ақпаратты жасыру күшейтілген. Экс-министрлер нені жасыруға тырысты? Тілші тарқатады. Азаматтық кодекстің 41-ші бабына сәйкес жауапкершілігі шектеулі серіктестіктердің құрылтайшылар туралы ақпараты кәсіпорынның жарғысында көрініс табады. Барлық мүдделі адамдар заңды тұлғаның жарғысымен танысуға құқылы. Демек, кәсіпорынның жарғысы ашық болуы тиіс. Депутат Бақытжан Базарбектің айтуынша, әрбір компанияның құрылтайшылары туралы ақпарат ашық, қол жетімді және қажет болған жағдайда жариялануға жатады. Дегенмен, тиісті заң нормасы өрескел бұзылып келді. Бұрынғы әділет министрлері Берік Имашев пен Марат Бекетаевтар арнайы бұйрық шығарып, құрылтайшылар туралы ақпарат жасырылатын болды. Яғни депозитарийдің клиенттері қағаздарды толтырғанда енді құрылтайшылар туралы ақпаратты конфиденциалды деп көрсеткен. Ол аздай арнайы бұйрықпен ақпаратты жасыруды күшейтіп қойған. Өздеріңізге мәлім, Берік Имашев экс-президенттің үлкен қызы Дариға Назарбаеваның белқұдасы, ал Марат Бекетаев қаңтар оқиғасына дейін әділет министрі болып келді. Яғни ескі Қазақстанның өкілдері өзара байланыста болған олигархтардың мүддесі үшін заңды белден басқан, дейді депутат Базарбек. Конфиденциалды деп көрсетсе, әп-сәтте қаншама қабылданған заңдарға қарамастан жасырылып, ресми қол жетімсіз болып қала береді. Бұл бұйрыққа қол қойған ескі Қазақстан өкілі министр Берік Имашев. Кейін 30 қыркүйек 2020 жылы министр Бекетаевтың бұйрығы бойынша ақпаратты жасыру күшейтілген. Бір сөзбен, ескі Қазақстан шенеуніктері және олармен өзара байланысқан олигархтар халықтан өзінің еліміздегі компаниялар мен кәсіпорындардағы үлестерін жасыру үшін бірталай заңдарға пысқырмай, министрліктердің бұйрығымен жасыра салған. Мұндай жағдай жер иелеріне қатысты да орын алып отыр, дейді мәжілісмен. Жер кодексінің 43-ші бабында жердің иелері туралы ақпаратты міндеттейтін норма болса дағы, мемлекеттік жер кадастрын ақпаратын жасырып қойған. Сөйтіп халық нағыз жер иелері кім екендігін растайтын ақпараттан айырылды. Қарашығанақ, Қашаған және басқа мұнай кен орындарын қалай белгілегендігін шетел инвесторларымен келісім шартты жасырып қойған. Жер иесі халық стратегиялық кен орындарының қалай кеткенін бейхабар болып қалды. Ол аздай қазақмыс, алюминий, цинк және басқа да пайдалы қазбаларды өндіретін ірі кәсіпорындарының қалай жекешелендірілген, жекешелендіру материалдары мен шарттарын да жасырып қойған. Халық қалаулысы бас прокурордан 2015 жылы әділет министрі болған Берік Имашевтың нөмірі 106 бұйрығының заңдылығын және 2020 жылы әділет министрі болған Марат Бекетаевтың бұл бұйрықты күшейту туралы шешімінің заңдылығын тексеруді талап етті. Сондай-ақ құрылтайшылардың ішкі ережелердің заңнамаға сәйкестігін және қызметін тексеруді сұрады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.